Ал әйтпесе Шымкентімізде осындай керемет жаңа аэропорт ашылыпты. Енді көрдім, даже естіпедім де ашылғанын. Келдік Шымқаламызға. Күшті. Бұл Шымқала. Қуаныптым осындай керемет аэропорттың ашылғанына. Супер. Өз елім менің болып тұр ғой. Шырайлы Шымқалам менің. Іздеп жүрміз ғой. Бір-біріміз іздеп жүрміз ғой. Жаным сол. Біздер сіздер сыртқа шығып көпсіздер ғой. Қалай көрмедіңдер бізді? Қалай көрмедіңдер? Білмеймін, біз арықтан кірдік. Осылай қызық екен, мен аузым ашықта. Жаңа аэропорттың салынғанды естпеген, көрмеген де ше. Новый аэропортта. Қараңыздар, қалай күшті. Қуанып тұрмын соған. Күшті. Кең етіп осылай әдемет тастапты аэропортты. Камерамды сүртпей тұрып отырмын ғой, қуанып. Аэропорттың да жаңасын көрдік. Мінекей келіп жүрген саунамыздың да жаңалары қосымша салыныпты. Керемет. Қанша қосылды? Осы үлкені ма? Сыймайтын шығармыз деп келсек, сөйтсек жаңадан салып қойдық дейді. Қандай керемет, қазір көрсетейін. Бұрынғыларды ылғи келген кезде көрсетіп жүргенбіз сіздерге. Мінекей біздің бассейніміз, мына қазанымыз. Осылай ыстық суда қардан шыққаннан кейін. Құдағи келсеңіздерші. Құдағиым бар, Айгүл сіңлім бар. Қай жағынан кіреміз? Мына жерден ба? Ал, кірейік ішке. Бісміллә. Мінекей дастарханды жасап қойыпты. Аш еттік тағы зал бар екен. Терезесі прямо до пола. Күшті. Мына күшті соқты ғой, мына жақ. Перен жасайтын жақ. Парная. Супер. Күшті екен, рахмет. Жақта отырып, табиғатқа отырасың. Жылы, жан-жағын бар терезе. Шымқалалық оқырмандарым, кеп тұрыңыздар, керемет осындай